Olsa cirgenge gijin alıp oturumuz bu Niyaz Batırdı'nın kim deyip aramızda oturgan jastar oylowu mümkün. Bir kişkentay günümde ülken bir aksakal aytıp etti. Kazakta Abayday akın bar dedi. Solda men öyleyim oturma bu kalay Abayday akın bolan mı? Kazakta tadı. Abayga jetetin akın bolu mümkün mü deyip özüme sırak koyuşur. Sonda Mağjanlı Menzegin eken, Mağjan Jabulu Takırıp, Mağjanın ölümlerinin bir sıra aksakaldar gana bilet. Özleriniz bilesizler, 88 yılı jarlık şıkıp, kitaplar şıqa bastadı, gazetelerge basıldı. Sodan beri Mağjan günümüzde, ömürümüzde, Mağjan Jumabay Abayda kim ekenine emes ekenin әдебиетшілер де тілшілер де дейді. Сонда қараңызда мен не айтқым келді. Біздің тарихымызда қаншама ақтаңдақтар бар. Әлі ашылмаған. Және бір кішкентай кезімде шешем айтатын. Біз Түркістанның қазағымыз деп. Сонда ойлайтын біз енді өзіміз Қарағанды облысы тұрғынымыз. Жаңарқа деген жер, Жаңарқа қайда, Түркістан қайда, шешеміз өзі не айтып отыр деп сол сөзді түсінбеуші едік. Сөйтсек ол сөздің шындығы түбінде екен. Ол уақытта сол қыста Түркістан, Ташкент, Сырдария бойын жайлап, қыста көктем шыға жайла шашылып, соны мынау әлкей марқанда осы әдемі жазылған Қарабай, Қарабай мен Сарыбай Қозғорпеш Баян Сұлуда сол түстік мұхит теңізде дейін барған малды жай. Өздеріңіз ойлаңыздар 90 мың жылқыны алдына салып қаншама жайылым қаншама жер керек. Біздің сол енді отырған еліміз Нияз басқарған жаңа Бекен ағамыз дұрыс айтып кетті ғой сол кісінің тапсырмасымен мынау Атырау жаққа барған одан кейін мынау Семей жаққа. Сонда біздің ел Түркістаннан шығып мынау теңіз теңіз деген бар ғой көл мынау Ақмола облысында соны жағалай жайлайды екен. Мынау енді Асақарпа деген аудан бар оны енді осы Сарыбет мынау енді арқа осы жайлы малға жайлы жерлерді Сарыбет дейді екен ғой. Сол жердің атын Сарыбел деп қоямыз деп жүр. Жалпы енді мынау Құдай бұйыртса Асақарпа деген бір аудан бар. Астана мен Қарағандының ортасында. Соны Нияз Батыр деп атағысы келіп жүр азаматтар. Сондай мінекей Нияз Батыр қазақ мемлекетіне ерекше еңбек еткен адам. Өйткені бұның әкелері жаңа Барқы Тәуке ханның аталығы болған, Тәуке ханның жолдасы болған, өте жақын болған. Өзі Әбілмәмбет. Мысалы енді біз көп жағдайда әрине біздің Шоқан Уәлихан ұлы тұлға, әрине Абылай хан ұлы тұлға. Оны ешкім шүбә келтіре алмайды. Бірақ та кейбір жағдайда біз осы тарихымызға сол Абылай ханның ұрпақтарының көзімен қараймыз. Мысалы көбінесе Шоқан Уәлихан жазып кеткен жазбаларда Абылай хан туралы жазылады, өздеріңіз білесіздер. Ал енді Әбілмәмбет Тәуке ханның немересі Тәуке ханнан Болат хан туады, Болат ханнан Әбілмәмбет. Ал Тәуке ханның кім екенін білесіздер. Бұл қазақ мемлекетіне нағыз конституцияны берген, қазақ халқын біріктіре білген, мысалы әлсіреген руларды жау шапқан, ыдыраған, солардың бастарын қосып, басқа үлкен руларға қосып, мысалы кіші жүз қаракесек деген ру бар, орта жүзді бар. Соның бәрін мінекей Тәуке ханның үлкен саяси еңбектері. Өйткені Тәуке ханға осы біздің мемлекетімізді үлкен дәрежеде ұстау керек болды. Ең бірінші Петр Первіге хатта жазған Тәуке хан өздеріңіз білесіздер. Өйткені ол уақытта қалмақтардан қауіп тиген, қауіп болып тұрғаннан кейін ол өзіне одақтас қарастырған.
Осы енді орыс саясаты біздің жерімізді, біздің тарихымызды әбден зерттеген, ең көп зерттеген орыс саяхатшылары, орыс шенеуніктері, колониалдық аппараттың орыс ғалымдары біздің тәптіштеп, түбегейлі түрде ең осы көп зерттеген қазақтың тарихын орыстар. Не үшін зерттейді? Мысалы, мынау енді еврей деген халық бар, өздеріңіз білесіздер, олар бір арабтармен әлде бір соғыс жағдайында сол арабтың тарихын әбден зерттеген еврейлер. Ал арабтар сол еврейлердің тарихын зерттейді. Бұл бір енді қызық құбылыс, керек құбылыс. Сол біздің тарихымызды әбден зерттеген орыстар. Сол орыстар бұл қазақтардың ішінде кім өздеріне хан болуға лайықты? Ол хан біздің саясатымызды жүргізетін, бізге икемді, біз не айтсақ соны істейтін адамбыз деп, соның ішінде бір шенеуніктері Абылай ханды меңзейді. Зерттей келе сонда орыстың шенеуніктері бұл орда әлде болса Тәуке хан тұқымында екен. Кешегі Болат ханнан туған Әбілмәмбет ұстап отыр екен. Сонда Абылайға өздерінің адамдарын жіберіп, сені хан сайлайық деген кезде Абылай басын шайқайды. Жоқ дейді, ана жерде Түркістанда менің ағам отыр. Сол Түркістан біздің орталығымыз, сол не айтса соны біз істейміз деп Абылай хан өте салиқалы түрде жауап беріпті. Сол Әбілмәмбеттің қасында кім отырған? Әрине Нияз Батыр. Мынау орыс жазбаларында өте көп ондай әйгілі Қабанбай батыр, әйгілі Бөгенбай батыр, әйгілі басқа батырларымыз туралы да ондай деректер жоқ. Осы Нияз батыр туралы орыс жазбаларында өте көп кездеседі. Өйткені ол кісінің ықпалы өте күшті болған. Сол себептен бізде осы соңғы кезде бір керек емес бір тенденциялар қазақ ішінде. Әр ауылдық батырларын бір батырсымақтарды көтеру, оларды сондай бір үлкен дәрежеге жеткізу. Бұндай тенденция көп мемлекеттерде болған. Мынау енді ерден қажыбек айтып кетті ғой, өте бір үлкен теориялық түрде. Сондай ақ Ява деген мемлекетте 1929 жылы арнайы жарғы шығарды. Бұдан былай міне ұлттық батырлар осылар, солардың тізімін жасап, содан кейін бұл тоқталған. Бізге әрине қазақтарға ол өте қиын, өйткені әркім ойлайды осы біздің жаңағы ауылдан шыққан батырдың маңызы жоғары ғой деп. Әрине біз келеміз, ондай дәрежеге келеміз, өйткені мемлекеттік тұрғыдан қарауымыз керек әр нәрсеге. Мына жерде енді менің айтайын дегенім, осы бір ерекшелік бар Нияз батыр туралы. Мысалы мынау орыстардың деректерінде 1740 жылы Орск қаласында Урусов деген князь, генерал-лейтенант орыс патшасының тапсырмасымен осы орта жүзді бодандыққа, кіші жүзді бодандыққа. Ол уақытта өздеріңіз білесіздер, ұлы жүз Шалғай, орыстардың қолдары жетпейді, осы екі жүзді бодандыққа келтіреміз деп олардың іштеріндегі мықтыларды шақырады. Бұл да бір сепаратистік жағдай. Өздеріңіз қараңыздар, бұл енді біз мемлекет болғаннан кейін ол келісім сөзге Әбілмәмбет пен Нияз ғана бару керек болған. Бірақ та бұл орыс саясатшылары Қазнауысты Қазбекке хат жазған, Шақшақ Жәнібекке хат жазған, Абылай ханға хат жазған, сол жерге бәріптері жиналған. Сонда әрқайсымен жеке-жеке сөйлесіп, жеке-жеке келісім шарт жасамақшы болған. Соған өте қатты қынжылған Әбілмәмбет пен Нияз батыр. Өйткені бұл екеуінің саясаты осы Тәуке хан, Тәуекел хан, Есім хан, Салқан Жәңгір салған сара жолды ұстап қалу, мемлекеттігіміздің шаңырағын шайқалтпай,
Ыдыратпай елімізді осы бір орталық билік бір қолға бағынатын. Қазір енді президентіміз айтып отыр ғой осы саясатты. Сол біздің қазіргі саясатымызбен осы Нияз Батыр мен Әбілмәмбет ханның жасаған еңбектері тығыз байланысты деп мен есептеймін. Сол уақытта өте қатты қынжылады. Мен сіздерге енді бір қызық болсын деп оқып берейін. Пушка мен оқ атады. Енді сес білдіру керек қой. Өткен Пушка деген ол уақытта қазақтың қолы жетелеп қоймаған. Одан кейін музыка ойнатады оркестрмен. Драгунская музыка дейді, потом пехотная музыка. Оның бәрінде біздің жаңағы батырларымыз бала сияқты ауыздарын ашып қарап таңғалады. Содан потом пошли в кибитку и идучи, мне просто на орыстың көне тілмен оқып жатырмын, вступил с генералом-лейтенантом в речь киргиз-кайсацкой, у нас казахстан киргиз-кайсацкий лейтенант, средний артист, знатнейший старшина Нияз Батыр, о котором известно, что он во время Шемяки хана в Туркестане великую силу имел, а по смерти его Туркестан там управлял и Абу-Мамбет хана на ханстве утвердил. Он мой, Нияз Батыр, присмотрим по азиатскому обыкновению весьма неглупым человеком. И примечено, что он перед всеми старшинами большого преимущества требовал. Ол уақытта қазақ туралы оның бір салиқалы ақылды деп айтудың өзі оңай емес білесіздер. Біздің арамызда жүрген кешегі Шоқанбет дос болып жүрген әйгілі шығыстанушы Ерген Сіптің өзінің айтқан сөздері бар. Мынау қазақтардың түріне қарасам шошисің деп. Өздеріңіз қараңыздар. Сонда жай адам туралы бұндай сөз айтылмаған. Мынау енді Нияз Батырдың бір ерекшелігі тағы да. Мысалы 18-ші ғасырда біздің санамызда әбден қалыптасқан әлде болса бар шығар рулық сана дейді. Мысалы Қанжығалы Бөгенбай, Шапрашты Наурызбай, Шақшақ Жәнібек дейді. Мысалы ол дұрыс мысалы да, әлгі өзін атын таныстырған кезде, өзін атағын шығарған кезде солай етеді. Бұлардың арасында ерекше дара тұрған Нияз Батыр. Ол қандай деректі кездесе де, житель Түркестанский старшина Нияз Батыр дейді. Түркістанның тұрғынымын дейді. Бұл ең бірінші санасында мемлекеттік жәрбекен ағамыз, өте маңызды әдеп еркіндеген адамдарға бұл тақырыпты өте жақсы ашып кетті. Сол кісі мысалы ұстаған ұстанымы, саяси ұстанымы, мемлекеттік, жалпы қазақтық, мен Түркістанның қазағымын. Біздің Қасымбаев деген марқұм тарихшымыз болған, Жанұзақ Қасымбаев. Сол кісінің өзінде бір кітабын оқып отырсаң, он откачивал в город Туркестан. Город Туркестан откачивал деген сөзді мен соны түсінбей іздеп таба алмадым. Ол уақытта Түркістан қалмақтардың қолында болған. Сол Түркістанға, Түркістанды босату үшін жан тәнін берген Әбілмәмбет пен Нияз Батыр. Сонда Нияз Батырдың ұлылығын қалдан серен де білген. Сонда талап қойған кезде мен сендерге Түркістанды қайтарамын. Бірақ та сендер маған амангелдікке Әбілмәмбеттің баласын бересіңдер. Және міндетті түрде Нияз Батырдың баласы келсін амангелдікке деп талап қойған. Соған қараған кезде ол Нияз Батырдың абыройы деңгейі өте жоғары болған. Мына жерде бір Нәпіл Базылхан деген түркітанушы отыр, үлкен ғалым. Соның өзінің тапқан мәнжүр тілінен зерттеп, мынау мәнжүрдің тыншылар дейді ғой, сен империясы дейді. Жаңа Ерден Қажыбек айтып кетті ғой, әр не дәуір өзінің несімен аталған деп. Сол сен империясы, бұл мәнжүрлер 1646 жылы Қытайға келіп Қытайды жаулайды, 300 жыл бойы Қытайды басқарады. Солардың тыншылары қаракесектерді, қаздауысты, 2000 шаңырақ қаракесекті, қаздауысты Қазбек басқарады екен дейді. 2000 шаңырақты Бөгенбай басқарады екен дейді Қанжығалыны. 3000 Алтай қарпық елін Нияз Батыр басқарады екен дейді. Соған қараған кезде мынау сан жағы Абылай Аспас Сарыбел дейді. Мен осы бір ойын ретінде бір мысал келтіремін.
мынау Ақ патшаның Ақ патша деп неге айтқан соңыз тоқтай кетейік. Мысалы Алтын Орда деген ұғым кейін пайда болған. Бұл Жошы хан, Бату хан қалаған империя, оның негізгі тарихи аты Ақ Орда. Сол Ақ Орданың жалғастырушысы ретінде Ақ Орда ыдырағаннан кейін, құлағаннан кейін орыс патшасы өзін Ақ патша, әлгі Наполеон сөзін білесіздер, иду на белого царя дейді ғой. Сол Ақ патша. Сол енді Ақ патшаның бір арманы болған. Ол мынау Константинополь деген қала, қазір Стамбул деп аталады. Ол уақытта православияның орталығы, мынау христиан екіге бөлінеді. Соның ішінде православияны біздің ағайын орыстар ұстайды. Сол православияның орталығын алу, жаулап алу арманы болған, бірақ та ол арман орындалмай кетті. Абылай ханның да бір арманы болған. Ол мына Бесмирамның ішіне сары белге кіру, ол орындалмай кетті деп мен есептеймін. Өйткені мынау Тәуке хан, соның мынау әулеті осы мінекей Бесмирамның ішінде отырған. Осы ішіндегі үлкен бір абыройлы, беделді тұлға ол Нияз Батыр. Сол Нияз Батырдың мына сабақтастығы кешегі сегіз бидің ішіндегі семіз биді байдалы биді айтады. Кешегі Жұмабек Тәшенов, осы Нияз Батырдың кіндігінен туған тұлғалар. Бір өзі Қазақстанның 6 облысын алып қалды. Қандай қиын заманда мынау Совет империясының қылышынан қан тамып тұрған кезінде ешкімнен қорықпай жалғыз өзі Хрущевқа қарсы тұрып Қазақстанның 6 солтүстік облысын целинный крайға қосамыз деген кезде бір өзі дауыс көтеріп алып қалған. Кешегі Ілияс Есенберген мінекей Нияз Батырдың кіндігінен туып отыр. Қазақтың өліп қалған рухын тірілтіп мынандай қандай керемет кітаптар жазып өзіміздің тарихымызды танып қандай бір үлкен рухани бір кеңістікке жеттік біз. Енді мынау жаңа айтып отырсыздар, енді көп мен ете бермейін, айта бермейін, біраз нәрселер айтылды. Және бір айта кететін нәрсе, Бөгенбай батыр. Бөгенбайдың өзінің кіндігінен тараған тұқым қазір 5000-ге жететіндей. Міне Нағыз батыр деген осы. Бұл кісілер жалғыз саясатқа жұмыс істемеген, демографияға да жұмыс істемеген. Сол сияқты Аллаға шүкір мынау Нияздан тараған халық, ел деп айтуға болады, үлкен тайпа деп айтуға болады. Соларда бір 5000-ға жетіп қалады. Олардың отырған жерлері мынау Ақмола, Ташкент, мынау өкінішке орай жаңа Тоғызақ деді ғой. Тоғызақ деген біздің әлгі арыстанның бір балалары өзбектен кеткен, біраздар енді арамызда бар. Өкінішке орай енді сонда бұл енді тарихтың тауқыметі ғой бұның бәрттері. Сол енді мына жерде мінекей бір маған неге қатты хат, міндетті түрде соны айту керек деген. Сол жаңағы 1740 жылы отанның ұлтаудырушысы қыркүйекте пушка атылады, музыка ойналады, содан кейін бүкіл жаңағы батырлардың алдарына арақ шарап қояды. Сонда біраз батырларымыз белгілі кәдімгідей қызып, ерекше әңгіме айтып, сонда жаңағы ұрысып айтады Нияз Батырға, сіз неге ішпейсіз арақты дейді. Нияз Батырдың бір жауабы, мен анандай маймай болып ішкенше өлгенімді жақсы көремін дейді. Міне өз өзін ұстау білу. Енді осы Нияз Батырдың кіндігінен туған әйгілі композитор Өтемісұлы Құлтума Өтемісұлы деген керемет Иса Байзақовтың немере ағасы бар. Ол кісінің өзінің даңқы өз өзіне жетеді. Сол кісінің де бір әдемі сөзі бар. Арақ абыройдың мылтығы деп. Сонда қарасаңыздар, расында да мынау нағыз мемлекеттік, нағыз бір үлкен дәрежеде өзін көрсете білу, өзін ұстай білу тән болған. Енді мінекей мына жерде өкінішке орай бүгін Ерлан Төлеутай деген әйгілі біздің
музыка танушу, өнер танушумыз келгендерге бұл келе алмай қалды. Мынау шамалғанда съемкада жүр, үлкен тарихи бір деректі фильмдермен. Сол енді мен айта кетейін, енді Нияз Батыр өз жанынан күй шығарған, өз жанынан ән шығарған. Соны осы Тымат Мерғалиев деген бір керемет музыкатанушы ағамыз тірі болған, осыдан 5-6 жыл бұрын консерваторияда бір үлкен кездесу өткен бізгеміз. Біздің мақтанышымыз Қайрат Баймұсынов сол Нияз Батырдың әнін орындап берген. Енді өкінішке орай бүгін оны есту мүмкін емес, бірақ та сіздер біле жүріңіздер, енді бір композиторда бір қыры бар, сегіз қырлы бір сырлы дейді ғой. Енді мынау жаңа Ерген ағамыз бір жақсы нелер келтіріп кетті, деректер. Мынау қойдың басын тарту деген қазақта, расында да біздің үлкен бір мәдениет, біздің үлкен бір жетістігіміз келген қонақтың алдына, келген ақсақалдың алдына қойды басын тарту. Мынау бір көне заманда түркі ханзадасын қызылбастар, ирандар қызылбас дейді біздің қазақтар, солар қолға түсіріп зынданға 10 жыл бойы қамаған екен. Зында деген білесіздер, бұл жердің астында қазылып соның ішінде адам жатады. Сонда патша мынандай, қызылбастың патшасы мынандай шарт қойыпты: бұны бірден өлтіруге болмайды депті. Бұған бір түрлі ғана тамақ бере беру керек, бір түрлі. Сонда адам өледі екен. Сіздер де мысалы бір түрлі тамақ жемесеңіздер, таңертеңнен кешке дейін макарон, бір ай, бір жыл макарон жесеңіздер, сіздер де өлесіздер. Сол сияқты. Сонда айтыпты, енді бұл ханзада, патша тұқымы бір түрлі ғана тамақ берейік, бұған өзі таңдасын деп. Сонда жаңа біздің бабамыз маған қойдың басын күндеп түсіріп беріңдер депті. 10 жылдан кейін көтерсе әлі тірі дейді, бұл тірі қалай қалды деп қасына шақырып, ал енді айт деген кезде, сөйтсе бұл қойдың басында бәлеше элемент бар екен. Адамға микроэлемент дейді ғой, адамға пайдалы, адамға қажет, және ол былай айтқан екен: бұл қойдың басын мен көрген көзіммен көргендей болдым дейді екен. Адам соқырап қалады екен, құлағын көріп естігендей болдым дейді екен, тілін көріп сонымен сөйлескендей болдым дейді екен. Сол сияқты мінекей біздің қазақтың мәдени ұстанымы биік болсын. Сіздер жастарсыздар, тарихқа қызығу керек. Қанша маман болсаңыздар да тарихтан арылмаңыздар, өйткені тарих деген біздің алтын діңгек. Рахмет.